Ассаламу алейкум, рахматулла баракату. Арызды жаппай айту керек міне. Мына жігіттер айтып жатыр, біз арызданған арқасында осындай болдық деп. Ол енді жаңағы Қытайдың қаспағын жеп туындысын ішкен, оның қарғылы төбеті болғандар асылдай берсін. Одыра қарайды, жұмыс жоқ, отырып алып өте бағана бір адамдар жақсы айтты жаңағы. Қоянды мен Қосшыдағы адамдарға бір ас беріп, солар бір жандарына бір 1000 теңге шығарып берген, осы Қытайдан қиналып біреуінің әкесі осы жақта қалып, біреуінің күйі әйелі ана жақта кетіп, әкеден баладан айырылған жұтап көшкен жұртта көрінгір деген сияқты, көшкен жұртта көрінгендей бір тозып тұрған, осы Қытайдан зұлматтығынан тозып тұрған Қазақстанда бауырларымызға жандарына бір 1000 теңге шығарып көріп пе екен сол жаңағы білгіштер, данышпандар, тырнақшаның ішінде данышпандар. Сондықтан біздің мына ата жұрттағы азаматтарға Құдай тағала қуат берсін. Бұл жөнінде біз бұрында айтқанбыз, бұлар иманды азаматтар, бұлар кәміл мұсылмандар, бұлар таза қазақтар, бұлардың қандары бұзылмаған, сол ата бабасының қанынан жалғасқан тұнық қан, тұнық сезім, тұнық ой, тұнық пікір, алатаудай асқақ азаматтық бұлардың күндіз күлкісін, түнде ұйқысын қашырып, ере ұлатқа ер салмай ерлердің ісі бітірме деп, ере ұлатқа ер салып міне осы ата жұрттық азаматтар шапқылап жүр. Құдай осыларға қуат берсін. Енді қазақтың басқа жігіттерін айтарым, сендер аяқтарына шалмаңдар ағайындар. Қытайдан жесең, Қытайдың юанын жейсің бе, алтынын жейсің бе, айдағар дейді ғой, Қытайдың айдағар басын кесіп алып мәңгі мұжисың ба? Ол сенің басыңды мұжимал, сенің өзің жеке ісің. Айналайын, сендер осы ата жұрттықтардың аяғына шалмаңдаршы. Бұл ата жұртта отырған азаматтар менің алпыс ата жетпіс жездем емес, менімен ешқандай байланыс жоқ, олар бір қазақ, мен бір қазақ. Ал мынау Серік Керей деген жігіт, мынау Керей деген ежелгі тайпаның ежелгі қаһарман елдің, батыр елдің, ақын елдің атағына тақ түсірме, Серік Керей деген атты қойма. Сенің атың Серік Мұратқан. Мен сенің бірінші Серік Мұратқан болғаныңа, екінші Алтайдың адамы, соның ішінде кешегі батырлар туған, ақындар туған, Қытайдың басын алған жерде сендей сатқын адамның шыққанына мен өзім таңғалып отырмын. Бұл Алла тағала өзі ауысып тұрады деген ғой. Бір кезде 44 жылы Қытайдың басын алған Көктоғай, Алтай Көктоғай, Өр Алтайды өшіп, біткен Қытай қазағының 40 жылдары төңкеріс көтерілген жер еді. Енді сен бүгін Қытайдың Қазақстанда өкілі болып отырсың. Қолыңнан келген бір тиын пайдаң жоқ. Сол жылаған қазаққа не бітіріп бердің сен? Қосшы анда Қояндыда қазақтың біреуінің маңдайынан сипап арызын жазып министрлікке апардың ба? Біреуіне бір қап көмір, бір қап ұн апарып маңдайынан сипадың ба? Көз жасын тидің ба? Көз жасын сүрттің бе солардың? Қайсына жағдай жасадың кәне? Нөсербегің бар, сен бар, сенің жаныңдағы тағат қосшыларың бар, не істедіңдер? Алғай жата қаласыңдарда әгі тазының ең жаман жатаға ат үркітеді деген сияқты. Сол осы жақсылардың жағасынан алып, жақсылардың атын үркітіп, таздар құсап, осындай күй кешіп отырсыңдар. Мен сені Алтайдың азамат дегенге арланамын. Алтайды, мен де Алтайдың қазағымын. Керей болғаныңа арланамын сендейден. Керейден де сендей адам шыққанына мен таңғаламын. Сондықтан Серік Керей деген атыңды қоспа бұдан кейін. Керей деген керемет қаһарман халық, батыл халық. Дүниеге Еуропаға дейін шашылған еркіндіктің жолында күрескен халық. Керейден Оспан батырдың өзі жетеді бір өзінің. Сол Оспан батыр шыққан Көктоғай сияқты келгенде сендей ақымақ адамның шығып, сендей Қытайға сатқын болып, Қытайдың қызыл туына күндіздің төбеңе жастап, соның юаніне малшынып, соның юанын малданып, соның дүниесіне малданып істеп жатқан саған мен таңғаламын. Бұл батыр жер шыққан жерден сатқынның да шығатынына көзіміз жетті. Сен сатқынсың, Серік Керей, сен ауру екенсің. Мен сен туралы толық нәрселер білдім. Көктоғайдың жігіттерінің өзі айтты. Нұрхан аға оған сөзіңізді қорғылма деді. Маған бірет жарқын жеті серімен шығысу туралы маған өтініш жасады. Ана ініңізге бір ауыз айтыңызшы, біз қазақ мүддесі жолында бірігіп жұмыс жасайық деді. Мен жарқынның сөзін қалдырмай саған звонды деп туын жатырмын дедің. Кейін басқа жігіттермен ақылдасып келіп едім, сіздің сөзіңізді ол керек те қылмайды деді. Ол ауру деді. Алтайдың Көктоғайдың өзің ағаларың айтты. Біреу айтты, мен оны сабап тастауға аз қалғам деді. Өте қисық ауру бала деді. Сосын сен тәңіршілдер дінінде екенсің, мұсылман демесе екенсің. Сондықтан енді сондай кешегі дүниені дүр сілкіндірген қазақтың соңғы батырларының бірі болған
Алтай өлкөсүндө Кызыл Кытайды 60,000 Кытайды бир өзү кырган, Осман чыккан, Сүлеймен чыккан, Муса Мерген чыккан, Сулубай чыккан, Кош Капаш чыккан, айгылы Кытай өңүрүн дүрүлдөткөн Осман Батыр чыккан жерден сендей саткындын 21-нчи гасырда саткын чыкканына мына казак калкы катты өкүнөт. Бирок сириген жумурткасыңдар. Бир тобуң бар сириген жумурткасыңдар. Мына торгой экеш торгой кушта 10 жумуртка болсо сонун бирөөн садакага тыстайт экен сиритип. Сол сыякты жер бетиндеги 15 миллиондон казактан сен сыякты саткын, сен сыякты жаңагы сириген жумурткалар бар. Эмне мынау бир эмес эки эмес. Буаз үйдүн жүгүрткөн кызганыштан буаз үйдүн жүгүрткөн адам болсо болсун. Кызганыштан буаз үйдүн жүгүртөт экен го бирөөлөр. Кот согуса болсун. Эмне тындырдың айтып берші. Сен маған жақынсың ғой. Сен керей баласы екесің. Сен алтайлық екесің. Сен жәнтеке екесің ессен. Маған жақын екесің. Ал сен айтшы мен құдайшылығымды айтайын. Екеміз де бір елдің баласымыз ғой. Бір өлкеден тудық қой. Айтшы сен не тындырдың? Сол қоянды қосшыдағы қай қазақтың маңдайынан сипадың? Қайсының арызын жазып бердің? Қайсына көмектестің? Мына ата жұртта 50 жігіт атқа қонды. 50 жігіт. Ата жұрт ерікті жастарының. Рахмет бұларға Алла жар болсын. Сондықтан мен саған сөйлейін деген ойым жоқ еді. Осы сенің осы сөздеріңнің барлығын жерде тыңдап жалығып кеттік. Не деген ақымақ адамсың? Не деген Құдайдың қарғысы деген бишарасың сен? Құдай тағаланың қарғысы деген бишара екенсің ғой. Оңбайсың серік керей сен. Серік керей емес, серік Мұратхан. Тағы да айтамын. Керей деген сөзіңді барлық әлеуметтік желілерде алып таста. Сен керей деп анау Серікжан Білаш, яғни Жарқын Жеті ұсап, Қыдырәлі ұсап, ана Қайрат Байтолла ұсап, Нұрболат Ошман ұсап жұмыс жасасаң онда мақұл еді. Онда серік керек емес, серік түрік дейсің бе, серік қазақ дейсің бе, жараса деді. Ал сен сатқын жасап осысың. Сатқын болғаның үшін тарихтағы керей сияқты керемет, аңызға айналған тарихтан бергі қазақ тарихындағы ойып орын алатын керей сияқты елдің атына кір түсірме, кір келтірме. Оның өз үлкен күнә болады. Сондықтан бұдан кейін әлеуметтік желіде керей деген сөзді алып таста. Серік Мұратхан бол. Болмаса Мұратхан дегенді алма. Мұратхан дегеннің өзі серік қана қой. Немесе сы деп қысқартып қойсаң да болады атыңды. Халыққа осындай қарғыса кеп, Қытайдың қарғылы төбесі боп, Қытай үшін жұмыс жасап отырған мынау. Сенің айналаңдағының барлығы қазір жилкенді. Сенің атыңды серік керей дегенде төбе шашын тік тұрады менің қазір. Төбе құйқам шымырлайды. Керей деген атты еш уақытта қолданба. Егер ақылың болса, ақылың болмаса өзің біл. Мынау саған айтарым бірінші екі сөзім және соңғы сөзім. Сенімен айтысып тартысқым да келмейді. Сен ақымақсың. Сен Құдайдың қарғысы деген бишарасың. Сен тозақи пендесің. Айтып қояйын. Қасиетті Рамазан айында бұнда айтуға тиісті емес едім. Бірақ сенің қырлығың асып кетті. Қазақ айтады, су жардан асса да талдан аспайды дейді. Қайда барасың сен? Халықтың қарғысы тиген адам оңбайды. Қарғыс сені қарғап отыр қазір. Серік керейдікі дұрыс екен деген маған бір адам тауып берші сен. Айналаңдағы ақымақтардан басқа. Бір дұрыс екен деген сөзді айтып берші. Өзіңнің туған елің Алтай, соның үшін көктоғайлықтар шеттерінен етектерін ашып күліп отыр. Беттерін басып күліп отыр. Ақымақ екенсің. Айттым ғой жаңа. Сені өмірге келген, келтіруге себепкер болған ата-анаңды өкініп отырған шығар. Анаң баяғыда түсік болып, неге түсік қалмады ол бәле менің ішімде жүргенде? Әкең мына бір тамшысыздық елді бұздау деп ода өкініп отыр. Сондықтан сен енді доғар. Әрқандай нәрсенің басы бар, аяғы бар. Сен есің болса доғар. Ал енді Алланың қарғысы деген бишара, ары қарай жалғастырам десең, шатпағыңды жалғастыра бер. Алла тағала барлығымызға идеяхат тауфиқ берсін. Серік Мұратхан сияқты сатқындардың санын Құдай тағала азайт. Ата жұрттықта 50 жігіт, ертең 50,000 жігіт болсын. Қазақстандығы бар, жалпы дүниежүзіндегі барлық қазақ, Қытай қазағының бүгінгі қасіреті барлығымыздың ортақ қасіретіміз. Барлығы бір қазақ үшін тұрмыс жасауға нәсіп айласын. Сіздермен сұхбатта болған Нұрхан Сұлтанбайұлы Сәменбет, Тұран даласы, Түркістан өлкесінен.